Мысырда көлік тұрағының жаңа түрі іске қосылды. Смарт парк деп аталатын құрылғы жедел сатыға ұқсас. Вертикалды тұрақ тек қана екі автокөліктің орнын алғанмен оған 12 машина сияды. Көлік арнайы сатыға орналастырылған соң құрылғы оны жоғары көтереді. Осылайша Мысыр билігі көлік тұрағының мәселесін шешуді көздеп отыр. Себебі қала көшелеріндегі автомобиль саны жыл сайын 10%-ға өсуде. 2017 жылы жүргізілген статистика бойынша елде 10 миллион автокөлік тіркелген. Сондықтан жүргізушілер жол кептелісімен қоса уақыттың бір бөлігін көлік тұрағынан орын іздеуге жұмсайды екен. Ал жаңа өнертабыс түрінен ұялы қосымша арқылы алдын ала орын алып қоюға да болады.